Халықтың әлеуметін арттыруға әлеуметтік саланың салмағы ауыр, әсіресе жұмыссыздық мәселесі қашанда өзекті. Жалпы облыста мемлекет басшысының 10 мың тұрғынға 100 жаңа жұмыс орнын құру бойынша берген тапсырмасы шеңберінде 11 мың жаңа жұмыс орны ашылған десек, оның 3 мыңға жуығы тұрақты, ал 2025 жылға дейін облысты дамыту жоспарында өңірімізде 83 мың жұмыс орны ашылатын болады, оның 28-де 3 мыңы тұрақты, 55 мыңы уақытша. Бұл өз кезегінде жұмыссыздарды және өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтарды жұмыспен қамтамасыз етуге кепілдік бермек. Даму негізі 3 блок бойынша бөлімнен тұрады. Олар бірінші инвестициялар жобалар, екінші бюджеттік есебінен инвестициялар жобалар, және үшінші блок ол жұмыспен қамтамасыз ету. Бірінші блокқа келетін болсақ, инвестициялар жобалар. Бұл бөлім екі ірі ауыл шаруашылық және өнеркәсіп салаларында 2025 жылға дейін құны 2 триллион теңге құрайтын 1154 жобаны іске асыра отырып, 14,5 мың жұмыс орнын құруға бағытталды. Даму жоспары аясында агроөнеркәсіп кешені саласындағы жалпы құны 70,5 миллиард теңге құрайтын 711 жобаны іске асырып, 4,3 мың жаңа жұмыс орындары ашу көзделуде.